Устазым менін устазым, өзін мен өткен қыш жазым, қалдырған ізім мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырып, устазым менін устазым. 1994 жылдан бері дүние жүзілік 100-ден астам мемлекетте қазан айының алғашқы жексенбісінде ұстаздар мен білім саласындағы қызметкерлердің кәсіби мерекесі болып аталып өтеді. Біздің мемлекетте де қазан айының алғашқы жексенбісі ұстаздар мерекесі болып бекітілген. Қымбатты ұстаздар, сіздерді келіп жеткен кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Сіздер біздің анамызсыздар. Сіздер мен біз сіздердің арқаларыңызда білім алып, әрбір саланың үздік мамандары болып отырмыз. Осы орайда біз қала тұрғындары мен оқушылардың тілектерін қабыл алыңыздар. Құрметті ұстаздар, сіздердің кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Бұл өлең шумағы сіздерге арналады. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, азбайтындай адамның алтындығы. Құрметті мұғалімдер, қауымдары, біз сіздерді мерекемен құттықтаймын. Сіз біздерге әріп, жазуды үйреттіңіздер. Бізден сол үшін сіздерге мың алғыс. Құрметті ұстаздар, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Сіздер біздің екінші анамыз болып келесіздер. Құрметті ұстаздар, сіздердің ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Сіздерге мың алғыс білдіреміз. Сіздер бізге екінші анамыз болып табыласыздар. Сол үшін бізден мың алғыс. Ұстаз біздің екінші анамыз. Ең алғаш мектепке қадам басқан кезде қолымызға қалам ұстатып, білім нәрін сусындатып берген жан. Келе жатқан ұстаздар мерекесі құтты болсын. Ұстаздарға еңбектері жемісті болсын. Жақсы-жақсы ұлағатты ұстаз шәкірт тәрбиелей берсін. 25 жыл ұстаздық етіп, денсаулығыма байланысты пенсияға шықтым. Қазір зейнеткермін. Бүкіл Қазақстан ұстаздарын құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.